Атадан бір ұл, бір қыз ғанамыз. Ағамның жасы менен едәуір үлкен. Мен бастауыш сыныпта оқып жүргенімде ол студент еді, ал мен жоғарғы сыныпқа көшкенде ол қызметкер атанды. Жалғыз ұл болғаннан кейін әкем мен анам ағам үшін жандарын шүберекке түйіп, әрдайым амандығын тілеп отыратын. Сондай күндердің бірінде ағам қаладан үйге өте көңілді күйде келді де: «Көке, егер рұқсатыңызды берсеңіз мен үйленейін, сізге жақсы келін болатын қызды кезіктірдім» деді. Қатар отырған анам мен әкемнің бұл қуаныштан көздеріне жас келіп, жүздері бал-бұл жайнап кетті. Сөйтіп арада көп уақыт өтпей-ақ шаңырағымызға үріп ауызға салып қойғандай ақ келін келіп түсті. Жалғыз ұл болғандықтан әкем дүниесін аянып қалмады. Ауылға ұлан-асыр той жасап көкпар берді. Анам келінін қызындай көріп, бар білгенін үйретіп бәйек болды. Ал мен болсам, сол жеңешемнің қасынан бір сәтке де алыстағым келмейтін еді. Осылайша күндер айларға ұласып, шаңырағымыздың шырайы кіріп жүрді. Келінге құтты болсын айтып келген жандар, жас жұбайлар өте жарасымды жұп болып бас қосыпты. Бақыттары баянды болсын деп тілектер білдіріп жататын. Расында, сұңғақ бойлы, кең жауырынды, қасы көзі қап-қара ағам мен тал шыбықтай бұралған аппақ жеңгемді қатар көргенде тамсанып қарап қалмасқа шараң болмайтын еді. Жылдар өтіп жатты. Бірақ ағам мен жеңгеме ата-ана болу бақыты бұйырмай жүрген кез еді. Бала болмағаннан кейін бе, олардың баяғы алаулаған сезімдері де біртіндеп суи бастады. Бұрынғыдай кеш болса болды, біздің ас-ауқатымызды беріп, тез жинастырып, өздерінің жатын бөлмелеріне асығып тұрмайтын болды. Кей күндері түннің бір уақытына дейін екеуі бөлмелерінде ұрсысатын, ал кейбір күндері төбелесуге дейін баратын. Әкем мен анам ерлі-зайыптының ортасына есі кеткен түседі деп олардың ортасына түсе алмаушы еді. Бірақ әрдайым ұрыспауға, тату-тәтті болып тұруларына ақылдарын айтып отыратын. Тіпті соңғы уақыттарда таңертеңгісін екеуінің екі бөлмеде ұйықтап жататындығын да көріп жүретінбіз. Не керек? Екеуінің бір-бірлеріне әбден беттері ашылып, орталарында сыйластық деген сезімнің ұшқыны да қалмай бара жатты. Осы жылдар аралығында жеңгем өзінің ана бола алмай жүргендігі үшін жүйкесі жұқарған ба, әлде ағама деген сезімі мүлдем сөнген бе, әйтеуір ағама аузына келген сөздерді айтып аямайтын еді. Күйеуі емес, тап бір қас жауы сияқты үнемі қарғап-сілеп, ала көзбенен қарап отыратын. Әйелдің мұндай қылығы еркекке ұнасын ба? Кей кездерде ашуға булығып ағамның да жұдырық түйетіндігі бар еді. Ал мұнан соң жеңгемнің ағамды қалай қарғайтындығын естісеңіз ғой. Жан түршігерлік неше түрлі сөздерді айтатын. Ата-анамыз Алматыға қыдырып кеткен кез болатын. Таңғы шай үстінде екеуі кезекті рет ұрсып қалды да, жеңгемнің ащы сөздеріне ағам шыдай алмай шапалақпен тартып жіберді. Жеңгем айғайлап жылап: «Жолың болмасын, саған қара жол, қара жол» деп жұмысқа шығып кеткен ағамның артынан ашуға булығып айғайлады. Мен де орнымнан үнсіз тұрдым да сөмкемді алып сабаққа кете бардым. Мектепке жеткенімше жеңгемнің қарғысы қауқарсыз болса екен деп іштей тіледім. Бірақ неге екендігін білмеймін. Сол қарғыс құлағымның түбінде түс қайтқанша жаңғырып тұрып алғандай болды. Ал түс ауа, ағам ауруханада ес-түссіз жатыр деген хабарлама алдық. Сөйтсек, таңертеңгісін үйден ашумен булығып шыққан ағам көліктің жылдамдығын арттырып айдап, жүк көлігімен соғысыпты. Көлігінің сау тамтығы қалмағандығына қарап, ағамның тірі қалғандығына қуандық. Жеңгем болса, осы іске өзі кінәлі екендігін біліп, ағыл-тегіл жылап тұр. Жар дегенде жалғыз бауырымның амандығын тілеп тұрып, жеңгеме болған жағдайдың барлығын бетіне басып айтып тастағым-ақ келді. Бірақ тілімді тістеп өзімді сабырға шақырдым. Ағам өмір мен өлім арасында арпалысып жатқанда ұрыс шығарғаным жөн емес деп білдім. Жаратқанға жалғыз бауырымды алып, ата-анамды ұрпақсыз қалдырмашы деп жалбарынған тілегім қабыл болған болу керек. Әйтеуір ағам аман қалды.
ауруханада айлап жатқаннан кейін үйге оралды. Бірақ үйге келісімен ағам жеңгемді енді көргісі келмейтіндігін, ажырасқысы келетіндігін айтты. Ағамның бұл шешіміне ата-анам қарсы болып, келіндерінің төркініне кетуіне жол бермеді. Жеңгем болған іске қатты өкінетіндігін айтып, ағамнан қанша рет кешірім сұрағандығын өз көзіммен көрдім. Бірақ ағамның жеңгем дегенде жүрегі тасқа айналып кеткен бе, әйтеуір әлі күнге дейін кешірген жоқ. Тіпті келіншегі істеген тағамнан ауызда тимейді. Елеусіз қалған жеңгемді кей кездерде аяптай кетемін. Ал ағам болса, оны әйел түгілі адам қатарына қоспай жүр. Әбден ақыл айта шаршаған ата-анам да соңғы кездерде қандай шешім қабылдарын білмей, шақшадай бастары шарадай болып жүр. Екеуін ажырастырайын десе жеңгемді қимайды. Өйткені ағаммен қанша рет ұрсыса да бізге еш зияны тимеген. Ал ажырастырмайын десе ағамның жеңгеме деген көңілі жібер емес. Қысқасы, оларды дәл қазір заңды түрде ерлі-зайыпты деген құжаттары ғана біріктіріп тұрған сияқты.